біздің тарихымызға қарата болған татар сөзі білән бәйлі болған топонимдар, күн көріш үркәләрі, тарих үркәсіні, фән үркәсіні бір көп әйбірлер тұрында дәлілдер, зор зор дәлілдер жетіріп, икіләнерге орын қалдырмайша, шушы әйбірлеріні бізге ұсватлап біле. Тағын мейма тон қалдырғаны нәрсе, Қазанда өткен 3-ші конгресінің құрылтайында вот біздің авторымыз Нұрмұхамед апан әпенді түрлі юллар білен, шушы конгресқа өтіп кіре алып, күрешіп есекте ұялышылмас, патамылмас, үш президент қаршында шығыш ясаған кіші. Не шул елны біздің қозыма келе Владимир Владимирович Путин, шул съезда була біздің Шаймиев, хам шулық съезда була Башқұртстанның президенті Рахимов. Міне шушы үш президенті қаршында өзінің дұрыс сөзін бір кішіне қорықмайша әйтіп шыққан шәхіс біздің Нұрмұхамед әфенді. Шушы яғы біленді, Путинға қара қаршы отырып, Путин да аның сөзін құплап отыра, аның сөзі біле келішіп отыра. Шушындай батырды көрсетуші тағын бар мекен дотар дүниесінде. Міне шул әйтәшәк сөздерін, бұл бик қысқа шағына Нұрмұхамед әфенді, шеке сіздің тарих томына сөйлешкенде көп нәрселер сөйлеп бола, сіздің тарихы, сіздің өзіңіздің биографияңыз бірнеше кітапқа жетерлік. Башқұртстанда татар болу ауыр деген қанатлы сөзіңді сіз білесіз енді. Міне аның авторы сіздің қаршыңызда. Хәм ол бүтін кішін қойып, Бәләбәй шәһәрінде татар гимназиясын ашқан кіші. Ол уақытта міне қазір біздің мектептерде яңалықтар кіртілігіне бара. Шул гимназияда ол яңалықтар қайсы елдерін уже кіткен бола. Әйтик, дополнительное образование, әйтик, шетелдерді кішкене класстардан оқыту, татар тілі турында әйткен дәйім ойда һәм өзінің детсады. Өзінің детсады, соңынан оптимизация башланып, детсадыларды мектептерге қоша башладылар, яғни бірінші юл ярушы кішілердің бірісі. Ғұмымен бек қызықлы, күшлі шәхіс біздің бүгін ұшырашуда. Сұрауларыңыз болса, сіз берерсіз Нұрмұхамед әпендіге. Әлі тағын аңғыл қолы болған біздің ярдәмшісі Фердәуіс апа, сіз бәлкі толығырақ айтарсыз. Кәйлікеш құрметті қонақлар, сізге бек зор рахмет бүгінге кечеге келдіңіз бізге. Міне кітап шығу ол кіші автор үшін бек зор бәйрем. Міне бұл кітап менде тек ұзап кетпекпіз. Аллаға шүкір ұл шықты. Аның авторлары Нұрмұхамед әпенді һәм аның ұлы Илдар. Илдар да бек милли жанлы кіші, педагог. Аның қызмет әрігіне әрі вообще тұрмыш жол мен географиясын, аның дүнияға қарашын, қылған өмәлләрін һәм башқалар. Міне шушы Окча юг заманда, у Владимир Укытучи, он не дедер министр арасында бірінде сәзлерді, у нас ұшы кеші просто қиялдана башу. Татар мәктәрі тұрында, ұрыс мәктәрі гене төзеген шәрді, ұрыслар күні ұрыс тілі гене үстіне кеткен шәрді. Бұдан ерек айты, окчаға табыла, төзетәрі, ұшы мәктәр анына балалар окчасы да төзетіп қоя. Кәм шуына 20 ел жетәкләп, татар жаңы балалар тәрбен. Татар тілін білген, татар мәдәниятын жақсы іздестірген балаларына біздей сөз бәкіп, Башқа ұнды мәктәптәрінің көтті әйтәді алмайынды. Мені біздің Татарстанға бір 10 шынды кіші кері әйтемеді. Мені бұл Татарстан, Башқұртстан, благодаря усилия некоторых историков появилась напряженность, недопонимание исторических вещей. Вот часть людей из Башқұртстана начали говорить, что районы, которые граничат с Татарстаном, там, не знаю, 5-6-7, они потомки это самое, башкиры. Это не татары, это башкиры. Татарский, их язык, диалект башкирского языка, и деревня обоснована башкирой. То есть появилась напряженность, грубо говоря. И вот Нұрмұхамед әфенді выступил инициатором издания отдельной справочной книгой данных всех первых четырех переписей Российской империи по Уфимской провинции, беря за основу те материалы, которые уже были выбраны из архивов его знакомым Сахиным. И которые он же попросил дополнить, то есть добрать до логического конца по всему региону между Волгой и Уралом из фондов Российского государственного архива древних актов. При этом попросить другого друга, Мудариса, поддержать первого финансово. Далее они втроем повезли в Казань
институт имени Марджани с категоричным предложением издать книгу под эгидой института. Институт, осуществив проверку этих данных с выездом в РГАДА, издала вот эту книгу прямо под занавес перед переписью 2021 года. Значит, хочу сказать насчет его книг. Да, книг я его с удовольствием прочитала. Первая книга, она удивительная. Мы тут все уже как более-менее стали говорить, деревенские дети стали говорить по-русски и начали соображать, что у нас некоторые слова в обороте в русском языке, но я никогда не думала, что эти слова могут быть больше, чем 20, например, да. И как я познакомилась с его книгой, там 4000 татарских слов, татарчасилингофыт. Но 4000 татар сюзе, 4000 урыс сюзе, лингвистик анализ яса. Нигез сюзе. Эй, 4000 сюзе, урыс сюзе, татар сюзе, икемлеген, испатлап бире, гуаним булары, лингвист булары. И после сөйгендермейді оның қуанда речіктер рахват болып кетті. Білесің, біз руслар бәрі нечек екен екенбіз. Біз лектер алар тігіне кіріп кеткен нечек. Ол китаптайында нәрсіманы, что из Москвы деген китабы, аңсындала Тапони Николаевны үйреніз. Білекеге Москвы дәуреті болғанын, қартыларда олардың барлығын көрені Москвы тартариты білгілегенер қартыларда ол дәуретіні. Анарсың, ілекеге саяхатшылардан білген рубрук язып қалдырған, нечек яшегендер мұл язып қалдырған. Джейгерлікте, значит, джейгер қызу вақытында Сибір яғына кетелер, әкішкі вақытта джейгер яғына кетіп, нәшілай туда-сюда қарекет етіп яшегендерді. Три кита, бренчи кита, выйдет тюркские основы русского языка, и вот очень же двух кита, тюркские основы романы германских языков, бусунга кита, тоже бит из кита, кита, Европа халтар, ну хочем до татар, теле буланар, и сватлы. Было просто титанический труд, не вообще был не Нурмухамед Эфен, сидам ничек, герпчик тегес. Для себя Европа, да, он навчат тель, шлайбит, хербесен ул гелазеп, она ичинде, нинде татар сюзу тра, он не вылесим, ол итальянчанычы, французчанычы, голландчанычы, испанчанычы. Бүтінісін оңылапқан, бәуіне үйғалмаған, сөзінің рәуішегіне әзес-әзес өзгерген. Білесіз мен үндегі өзіп бәлер. Мен оның қоқлы екенлеген екенші тарихшы Нұрмұхамед әфендіні көмімен де білмеген Юрий Николай Здраздо өзінің татар-язычный период гибратинский кналы деген китабында әйтіп бере. То есть Европады қойчандыр татарша сөйлешкен, ләкін теге инквизициялар вақытында татар тілін сықыстырықтылар, бүлінділар олалар, тілін әттіялар. Нәшілай тіл, оларға бүтен тіл берелер. Мұнар жат Европа тілләрді баталайынды. Мен әшу шуларына Нұрмұхамед әфен Европында бізге чиіп ят қалып болмағаны мен әшу шу китабында. Білесі мен енді кізмет мен әу, әтірегін әдінелу бізге. Әкеші тілінәр ой, кімнәр ой, бір тұттамы, еллар ой. 15-20 30 жыл мына үстінде бір тұтас ішінде. То есть ол татар халқы үшін ескерткіш титанический қызмет іштеген. Бик көрнекті тарихшы, бик білімді тарихшы, қадірлі тарихшылар жоқ уже біздің. Өз уақытында солай деп айтқан. История – это политика, опрокинутая в прошлое. Это политика сегодняшняя, опрокинутое в прошлое. То есть, элек заманда болган әйберләр, алар бүгінгі политиклар тарафынан ясалып, бұрынғы заманға ырғытылған әйберләр генә. То есть, фактически история это фейк. Во многом. Ну, есть колышки, которые мы берешь, аммаки тарихның рәуіші, тарихның тәме барсыза бүгінгі политикадан шығып, жасалғанда летописьларға, елеуіларға тағып жіберілген. Ну, кімдер айтыр, ну, нүшік енді летописьлар бүгін жасалған міне, елеуімалар бүгін жасалған міне. Әйе, 17-18 ғасырда жасалған. Біз мектепте оқыған тарих ол барса да жазылған 17-ші жылының 17-ші ғасырдың ең ұзағында 18-ші ғасырда жазылған әйберлер. Мына сіз көбі кез ауылдан шыққандыр,
Сырағыңыз ауылыңызда бабайлар біле ме, өздерінің ауылының тарихын 100 жылдық білгенін? Дүн білмейлер. А бізге айтылар, ооо, онда соқланып қалымдан қалықатын. Әке, атағым бір оқылы кіші, жоқ, Аруэль, іштенің бағдыры. Ол айткен, кто управляет историей, тот управляет будущим и управляет сегодняшним, настоящим. Разве опаща, тот, кто управляет историей, тот управляет будущим и сегодняшним днем. То есть, мне шушларно онла, мин зур юлгашек там, улом не ертем. Біз бік көп еллар елек мұнға инандық, бік көп әйбірлердің үзі біздің құр біле тұтып қорам үші біз ұшанмады. Тотар тұп біл ұшанмай деген ешкені бар ма? Мұна біз сұнды тотарлар, кімдер тұтып қорам үші ұшанмайлар. Мұны мен әдейі марқұм өз уақытында әзгіне әйбірлер білен сендіріп қалды. Хам Путинға орып шығуымда менім нешікті аны аула, аның юлы кешіккен жерде аңа келіп бәрілерге мұна шушы зұр мақсаттан шығып бәлекейгіне мәселені менанда көтердім. Үшінші бүтін дүния татар конгресі съездында мен аны алында шығыш осадым. Мені 3 минут уақыт берділер, мен 13 минут шығыш осадым. Чүнке 13 цифры менарға бек келіше. Мен 31 августа туған кіше. Цифрлар алар шолай өт, нәрсені бір оңната. Мұна шуша туры елға шыққанда, менерға керек еді Путин білен тонышырға, хам тотарының ең қойын орынында, Башқұртстанда тотарыны бітіріп барған жерде, анда қолан қойылған е шу уақытта, перепіс уақытында 600 мін Башқұртстан тотарын тоғын Башқұрт деп алдырға. Оңа шы ұжы анда 1 миллион елзілған еді, қаршы оларға шытап тағын 600 мүні елзілға тейшілер еді. Мұна кімдір қоршы шығырға тейшілер еді, шынки кішілер ұжы мұна шанып біткенлер еді. Ну, біз тотар болғамыз енді, ну, мен айтам, сен бет зәп зәндер күзге, сен нешік енді, ай, йоқ, біз башқырт болғамыз енді, дей, еңқыш айттым мен, біз башқырт болғамыз енді, мен әлет китапта елзілған, мен айтам, сен зәп зәндер күзге, Сап сары шәшсе, сен неше кенде бошқыр? Бошқыр бетол қолмақ, мәйтем әдірек мұна ұқап қарағыз. Мұ кішілер ұшандылар. Қазырлар бойы, сен бошқырт, сен бошқырт дегеш, мұна кішіге сен дұрап десем, ол шынып та дұрап қайданы. Сөнке, фикір ол материалына. Кіші неше көйлей, неше нәрсеге ұмтыла, Құранда айтылғанша, ненде ниет құра, ниеттен бүтін нәрсе. Мұна біз атеизм заманында өстік. Менім атеизм үш класс ауыл мәктеп мәдресесін өткен. Атеизм заманында ярамайды рейі, намаз да, тілесі де ярамай. Ол мені бірінші адыға үйретті, хам әйтті, ұлым, сен Құранға нұқ бітмә, юлыңны кесірлер. Сен екі айбірлер біл Құранға. Ниет. Ниетіңіз болса, бұдай тағыда сенге бар ой ол ашақ, мұ қазаққа қатылы бар. Ам, екінші яғы үшлерің езгі болсын. Шынке Құранды азылған, бұдай тағыда ең яқын күші кім? Езгі үшлер көп үшлерден күші. Қолғанын түріп қалдырға тұрып келе, совет шыра, ол 17 ел лагерларға еріп айтқан күші, Сталин лагерларында. Еліңі бүлме, Құрған көтеріп баға, уақыты жетір дейді. Мұна шыл әдей салып қандырған үйге әйбірін тұттым Құрғаннан. Қартина үйреткен үйкіз дұғаны бұлдым. Ам Аллаға шүкір, ниетлеген әр бір әйбірім, нұрлап ниетлеген әйбірлерім, барысына да үйрішіп барым. Мұна тұрмышымнан айтып кетейм, шынке ғайла ол
Шулай ук бик мөһим әйбер. Минең беренче мәхәббәтем белән юл аерылды. Мен максат куйдым. Аминаны таптым һәм кеттем. Менә шушындый вак кына әйберләрдә дә, әгәр дә ниятең дөрес икән, Құдай тағала бар ол юлларын бере һәм кетіріп шығара. Һәм әбәт Путин белән сұрашқанда әйтем, әйбет, онда мен барған да құрған планларым тұрмышқа ұшты, мына бұл китапны біз шығарып алдық. Мұнда белгілі менің ғана қызмет түгел, мен бұл китапқа идея беруші. Мен неде бик аз отырдым архивта. Почти отырмадым жерге ола. Бар, бір екі тапқыр сәрмәп барадым да, мұны ішлері дұшылар. Мен үшкітіп еберуші, ниет білен, біз мұны ішлейміз деп. Хамзаның ішлері. Бүгінгі күнде бүтін ауылларда, самызыз, бүтін ауылларда, башқұрстанда болған, алағына да өтті, біз Самарадан алып, Шилябі, Светлов үлкөйірлеріне қатлы, Перінні бұраз электріп, әне, Мирдон Волга и Уралым дейміз, Урал артына дір электріп, мұнамындағы бүтін татар ауыларының этно тарихын көрсеттік, дұрт перепіс, бірінші, екінші, үшінші, дұртінші ревизия барына. Хам көрсеттік бұнда шушы дұрт ревизия уақытында, перепіс уақытында бір күне де башқұрт ауылы болмаған Еділбіле Урал қаласында. Бұл Путин янына барғанда ғы программаның номер один еді. Мен шында көрініп, Башқұртстанда татарларының қәлін әйтіп, Таңырдан өзіне көрі Хайыр Фатиха алдым. Хайыр Фатиха. Хам ол мені ішен тұтты. Мені закатарын күтті алдылар. Замана, нашар замана, қатарлесіз да, 93 еллар азағы, дейхи деген осты. Хам 2003 еллар башында бек көп кішілер халат болдылар. Нашым бі заман еді. Мені әйтпен мен дейді, мәр сақла берді. Міне, хам, сіз білесіздер, Владимир Владимирович Путин Қазанға келіп, Қазанның мың еллығында неде тілді шығыш ясы башлады? Біздің массакулям шаралары, массакулям мәтбуғат шаралары татарының құртақлар аны яқтыртмадылар. Әбет Путин шында татарша сөйләді шығышын, ну яртысын енді. Анын айтты, ну ярар деді, мен таға көп нәрсе білем ол, ұрыс шаға күшем деді. Хатырлысыз ма? Тойыз, мен Путиннің, ну как? Мен аның сөзін жепләдім, ол менің сөзін жепләді. Біздің арада әлім табылды. Мені анда енді бітірдім дегенде, Путин Рахимовқа шалтыратты, шай артма, ол менің дос деді. Шыңнан қатырлесіздер интернетті бар, но қызған шапаршы шулай ұқ біздікілер, біздің тотар массы көлем шаралары, редакторлары еқұлайлар, аны кейнеті көрсетмәділер. Шаймейфін шақырып алып, анарға бөләк етті бейік татарияның қартысын. Шаймейфінің 80 еллығын, 80 яшында. Хотел вам преподнести вот такую вот карту древней Татарии. Это автор Блау, голландец был такой картограф 17 века. Но это трудно понять, кто на этих территориях тогда жил. Да. Просто это говорит о нашей общей истории. Мне хорошо, мне надо уйти. Мне сильно, блин, меньше, чем жир, не? Татарии тебя сгорнали. Но мне тебе рогали, парик шатугал. Он как-то, наверное, и тебе был мэр. Но мы, блин, он не сердит кендер. Енді мараға кіріп кетті, ну, біз ұрыслар білен бірге ешігіз, мұна біз Свияжскені тұрғызамыз, анда сабырлар тұрғызамыз дей. Нәрсе айтырға кейшілі мен тема қалай? Шулайым? Ай, ну, мы все равно жит были татарами, деп айтырға кейшілі, шая шыққына. Қазірлендің? Шуын жетті әбірі, бүгін біз ұлды екінші дүнгеуде яшар еді. Ну, анаршы, алар бұлына менің бір қағаз бар кеткен еді. Алар бұлдарындар еді, енді мараға білерді. Да, не упрощен, конечно. Ну, я рад, без амчуя там заводится. Хам онардан сам Владимир Владимирович Путин бик куп тапкырлар татарларга ишара ясады. Мен шараш ясады кеш, на шушенейде, үш президент біле шарашкан вақытта. Ол
А мы, у меня же в команде татары работают, они дружно работают. Хара фамилия Хатрилана, многие мне говорят, что шундей татар, шли мне мяндали, что шундей татар, что шундей татар, а что считать-то? А если нас воскрести будем? Алты из татар алдында. Неужели на связи? По скрипе русского найдешь татар, мне тоже татары. Но возникали и там, что на издревкне сезде татарлар будет. А мне имам Камил, мне это уж хорошо это пить, он мне пить от плавно. Мы так легко купбара. Русские татарлар не усалган надо, без них мужчин, алло, кашан, шинер, ютолга наивер. Кроме того, у нас теле биткенше татардан жасалган. Азмы көп ме Европа илләреннән кергән, ну без Европа илләрен тоғыры кірдік деп, уратмадық деп, көрсеттік. Мына бүтін ішіде татардан алынған, ертерек жасалған татар сөздерінен. Проблема жоқ. Мына тұрдан енді біз шығаруға мәжбүр болдық. Что есть Московия? Бұл эскиз біздің, мына бұл китап. Бұл шушының, ну так, средняя эскиза. Әлі біз көп ашы шарына жасамаған ек, но біз әні уже шамаға біл күрдік, һәм шоң күрі біз мұнда шарихлайық, ғымыр әлі бар, әлі ек бұйыр. Шоң күрі біз мұнда башта жиңілгін әйттіріп жасадық та, первым привлежені татар тарихы, дүния тарихы. Қадыр енді шушыны жойла дұрт тонда іштеп жатамын. Әні бұл шушы эскизнің программы, эскиз программының бірінші тонна десек те, бұл біз әні тон демедік, шының үшін книга дедік. Бұл біз тағы шығарылашы үш тонның негізіне ота тұрған әйбір. Бұл әнің бірінші әйбірші түгіл, шының үшін тон түгіл, ә, книга первая. Бұл жәйме. 100 небас қырықларына түзігер уақытта, фундамент бұна оның кеңілік болса, оның астына солына подошва кейін үйтіп, батып кетмесін үшін. Мұна бұл подошва. Біздің тағы үш тон батмасын үшін. Шының үстіне тізелешеп үш тон, үш күн үйтіп. Аларда шушылай ұқ, қатлы-қатлы қылашақ. Алла берсам. Есенлік берсам, байтағына. Ну, олым бар, ол деван етер. Кімді әлі ол? Если пуля убьет сын, клинок подберет, и пощады не будет врагу. Он не ворвит, а нет? Она обладается. А враг у куриный друга на игры. Пощам бы бьют татарий на турак лаган, шлер бор, а лан айны да исен, а лан айны да шлилер. Бьют татария у бутын жир, шара. Сегизичи мойда, үлкен елман, 2002 елман, мен айтым бет, цифрлар алар шиди кафган ишкерез бар ма? Ол математик ул билан шу фак чыгарды. Ай СССРдин торкаласы күнен ул айтты түгөл иде. Цифрлар ярдамында. Ну фантастика. Амма киши бар та шулай булды. Аны Россияга СССРга кирип мәдәләр узак вакыт. Шушы мәсәлә. Менә 2022 елда біз шушы китапын шығарды, 8-ші майда, 8-ші майда. Хан, чынлапта, но бұл китапның обязател, һәр бір китап, ИСВН алған уақытта, но номер алған уақытта, бір кәлген уақытта, 8 обязательный экземпляр китай бе, білесіздер кім китап шығарған, ол китай хүкімет дәйрелеріне. Центральный библиотекаларға, академияларға китай, һәм башқа жерлерге китай. Ну, безусловно, бұл бары білетті, Мәскеуінің тиісті орындарына. Хам ровно жиде бай деген күнінде, жиде бай деген күнінде кенет күні, ну, бір бай алдан айтылғанда басталған, менен білмей қалдым. СФО-ға барады. Сол күні бүтін көп нәрселі алып шығамыла. Шетелден келушілер бек аз болды. Миллионаротный семинар. Исіні от Великой Татарии до империи Петра
великого. Не от Монгольской империи. Учебник-то у вас поклонился, да, скурясь. Монгольской империи, монголо-татары, монголо-татарское нашествие, монголо-татарское иго. А вы, кузнец Ачармела, мин дуртничек вас там не шуткеш, а кем я шинду с контором до уже сюлягани, мин же. Уждел пальтом, я ли от кем я лентровала, под правило, была, была кия. Ускештен, сим узин мана али дырсерсен, а мана минану васиятен, утеп, булашам. Хам, Академия наук Российской Федерации в лице Петрова Юрия Александровича, интернет-то погуглите, или международный семинар от Великой Татарии до империи Петра Великого. Леган международный семинар от Кера. Хам, нерсе леган сюз? Никакой монгольской империи не было. Была великая Татария. Хадр монгола татарская ига на кое хуял. Раз Монголии был мало. Хан берилде задание Медынского, йома учебника на дырлерга. Хан был же инде Яңа поколение учебник баршықта 6-7 класслар үшін, по-моему? 10-й айынсын. Анда ұрды монголы татарский игі деген сөз жоу. Монгольский империя деген сөз жоу. А бар великая татария. То есть, да, конечно, инерция деген айгар ол күші. Әлі дұшманлар хоман үшілей. Мен айттым, ол дұшманлар кімнер бейк татария не жемірген? Олар бүгін исен, олар зұр күшілер салалар, чтобы бұл барып шекмасын үшінге. Но біздің қолда зұр құрал бар, хам мұны ұлды бір қойада құя алмай бар. Мында, но бұл китап ұжы артта қалды. Біз шушы уақытта ұлым білен бұл китапны тағы 100 битке қолын айтып, әдірләдік үкінші басыма, второй издание әдір, но біздің әні шығарға қапшайды. Мұны да мен спонсорлар есебіне шығардым. Татарстанның юғары дәйрелері құрықтылар, бұл кітапқа оқша береге уағдай етселер де дермәділер. Құрықтылар, екі жерден уағдай еттілер, екісінен де дермәділер. Но, ярар, үкәлеміз, шынки олар өздеріңіздері сақларға тиіш. Ай, Татарстан ешерге тиеш, но артық құрықтыға тұлға ярамай. Мені әтке шылай өретті, ұлым, қолатлап айтамынды. Ниятың езге болса, бірей бірден бақ. Құдай тағала бір-бір сенен бірет кетіріп, жолын көрсетті, ең соңғы шүкте біттім дегенде бір-бір сенен бұл берешекті. Ақытта сен кәні қолынма ол үшке, анымыр әті бұл мәлелі. Ал мен ғұмыр бойы әткені құшу қасиетін тұттым. Хам Аллаға шүкір, ізгі ниетлерім тұрмышқа қошып бара. Хам мен сізге дәр шуну әйтен, айрушы ешілерге, но, үт ауызына тояқтыраға ярамай, но, ғилім білән, ғилім білән юға шықсам, жинасын. Біләге юған бірді жинар, Білімі иван, мәнімі жеңәр. Мұна бұл китапта біздің бірінші бөлігі, глава 1, бек скучне айыр. Ана ұқи башласам, ұйқылап кетар. Но орын-орын российскандыра кінің. Бүгін күнде біздің екінші басмасына 1574 тотар деген топоним. Мұна ешіл білен белгіленген әйбірлер намында. Ешіл нұқтылар бұлар, шома білігінен қойынған 1574 тотар деген топоним бар. Тотар есімі білігін. Татарский пролив ұнында білесіздер кәне, Сахалиннан бияқ қашық қаш, материк қашық қанда, татарский пролив бар. Білесіздер ме? Ауыл әлік татарский залив болған қадыран пролив ұнына қалдырдылар. Ағаңарышы мұне бұл японское море, ұл болған татарское море.
бізде әрленіше карта бар. Тарспен море деп жазылған. А бүгін ол японская море. А мына бұл дүние океан. Құтып деңгізі. Ол татарский океан. Мұнда ол бар. Біз кетіреміз бір умлақ карта мұнда. А бізде ол бір 100 картада бар. Бізде бүгін 300. Шома білем 350. 350, бәлкі көбіректер уже, соны алмаймыз қазір. Бізге уже жеткен, количество перешло в качество, айбет. Карта бар, биік татария. Біздің тарихшылар көрмей. Владимир Владимирович Путин шол картаны көріп, Митимир Абайға бөліп етті. Бұл кітапта сіз үшінші разделында көрісіз, біз анда 93-ні кетіреміз, чүнкі олардың көбісі бір-бірсін қобатлы бар. Айбет, картографлар бір-бірсінен заимствует еткен. Сол бірақ біз түлкі, ну, китап нұп қолмайды болмай бет. 300, бүгін күнде 300 терминларда, ну, в явлениях мира топонимнан басқа, әйбірлерде татар ісімі қолданылып ісленген. Ну, мәселен, татарская лайм, ішкеніңіз бардыр, да, мұзқыз. Қадын қызларының ең яратқан қошты есе, қадыр оны толып та болмай. Айбы, чүнке ол мұрыс қала. Айбы, бізге келіп ішлерімді ол. Татарский лошади, қадыр мұна Татарстанда нихайет аны өршіте башарлар. Ол татар шекілі үл метр бан қуат. Аны тундыраға айтып бәр, оны океанға айтып тұрша, ол бар бір. Аяқтарында тибіп, тартып шығара, бұрынғы бірер қалған малюсықына шыны ашы. Бүтін нәрсен қалып шытырған татар аты бар. Татар овчаркасы, татар гончие, татар құрты, татар кішетке, яшелица. Ну, нәрсе біне ек. Тұтығы сұрағыз, татар деп аталмаған тәрі нәрсе бар деп. Айтам ет, біз әлі жоқын терелі мемлекетлерді ғана отырып бұны әшілері. Оңырдан тұрш, мұна инглиздарға барсаң, мүскен болып қиланып, ол сенарға талай баштады, сен ауызына еббәрді екен, ол айты, ух, нормал сұна татарин. Хатя ол татарин төгіл. Ойыз, күші-күшіге келіп бәрілсе, англишаның қышқыры барын нормал сұна татарин әде қоша. Упрямы малайлар болса, татар чон деп әрі. Жоқшығын әйтіп, всып етсерлер, всыпыл татару, дейлер. 2017 жылы Раханов, ішкені бар ма? Александр Раханов, ұрысларының олдан еріп барушы Извар клубының рейсі, председатель. Ну, ну, шул хатлы, орыс жанлы, ну, шовинизм әйтерге қиын, ну, шул хатлы орыс жанлы, или, айбет, мына шул, Русафу, келді де, мына бұл как раз біздің китап шыққан ел, мына бұл китап шыққан ел, хам, мына бұл Штай из Москвы, бұлар, бір-бір арты шықтылар, кинет-кинет келіп, Қозанда, татар қойны тұрған Қозанда, Раханов келеді, ұрысларының ведущий ұрыс, ұрыс кеймелді беруші спешісі. Хам нәрсе дей, когда в мире клопочет война, ненависть, авианосцы вражеские, Россию может спасти только татарско-русский альянс, только мусульманско-славянское единство может сохранить Россию и повести вперед. Раханов. Мен мұны тыңлағаш, ну, мен оптыра, көбелерге оптырамын, кішілер оптыраған жерге, мен уже оптырамын. Но мен шулай оптырадым, мен там, надо же. А ол Владимир Владимирович Путин құшмесі келген ме? Қозанына келіп, Извар клубын оша. Татарлар комитетінен болма келіп. Там шо сөзі? И теперь от татарских философов
Когда он татар философов? От татарских мыслителей и других членов Изборского клуба зависит выработка нового слова, который поведет Россию вперед. Это слово мы уже проговариваем. Это слово уже на наших губах. Это слово мы готовим, проговариваем. Ничего проговариваем. Путин нацелит, а если нас подскрестили, да? Он проговаривает. Ну, вы извините, Петр Катерович, от татарских мыслителей, от татарских философов зависит новое слово, которое ожидает вся Россия. Угадайте. И все человечество. Меня шушенты на сюзне. Урсларным им, он на вооружение идеолога эйтте, но без них тотарлар шунтурда ляним. Газет, журналлар, телевидение бутурда лямит. Бірден-бір бизнес онлайн газетеса, ана, ну, 100 кушу оқидырған газетта шушутурда болды. Ам біттен, ахуя тотарлар мыслителлары, татарные философы, которые востребованы Изборским клубом, Урсарын им үсте тұрушы идеологик рупора сұрағы. Менің бір шекерімде ашынды татар бұл деген шекерді бар. Таныш болсын әткәй, таныш болсын руханың, менде шират әткәй. Чыңғыс татарымен, мына ұмытқан мына да. Жоғалып қалдым сіздің арада. Таныш болсын руханың, менде шират әткәй, мен чыңғыс татарымен. Яна, екі сапты сөйлердім. Байыз, әткәйдің жерлі тұрған чыңғыс хан турындағы жырын дәвам етушілер біз. Хан біз оның білен тұрышамыз проговорить это слово, которое требует вся Россия и все человечество. Ну, айтерсіз, обзы артыра, обзы шертіра деп, но әмбәки, бұл мені ойлап шығарған сөз түгіл, интернетте кіріңіз, бизнес онлайн жазып шықты, мына мен сөйлеген сөздеріне сіз алда өзіңіз ұққарсыз. От татарских мыслителей, от татарских философов ожидает новое слово вся Россия и все человечество. А мы без бетон дуняда кушетались. Чему там? Владимир Владимирович Путин на Туган. Где нерда Русларда? Русский нам только не знает, где он китал вас. Он кушетят. Без барова знает, пока рулам. Путин был труда, там он и штаб пройти. Ну, вот это знал, мы был. Саммитта, саммитта. Жекшилер жиылған жерде Меркельге айтты, ну какой вы еще статья нации говорите? Ай, у нас в России говорят, если поскрести любого русского из него, выйдет татарин. Интернет-то погуглите, кирпчевар, улан тоғыр неше тапқа айтты. Біздің китап шушы тұрда. Шатлан, шатлан, халқын біләсілеге, шатлан дейді, Волынка. Ансы интернетте бар айы. Айы шушы Татран, Хамары Брилев Сергей, Владимир Владимирович Путин жөргеш. Барып шуна оқыды да, айы бізге көрсет ә, телевизордан. Мұны дей, шатлан дейді, татар етурында бірінші неде озылған. Энциклопедияда. А мен әді Волынка ойнап тұра. Ода тұрған жұматала, ол бейік татариядан алынған дей. А бұнда дей, біраз менің шаршында дей. Ода шатландарынан білгісі, кланларынан білгісі, воинственный кланларынан білгісі. Нанда кілет. Көш, қойда-қойда Англияда. Но Англияда бірден бір жетіксіздік нәрсе, мұнда юг татар деген тап ойын. Анда енді қырып бітіргендер. Францияда түн яғында, ай күн яғында бір гіне бар. Но мына мында ұтырауларда, Сардиния, Корсикада татар деген топонимлар бар. Италияның күн яғында бар.
Но Балкан отрау шипчуа. Ин куп татар деген топоним. Койда дейсиз? Балкан ёрын отрау. Хамын бара Германияның нәк ұдасына қатылы. Восточный Германияда 20-ләп, Западтыда 40-сыбір біреу дейу. Тотар деген топоним. Хам Кулесов бізге вторик. Кулесов, ты ищешь, как это не, не. Генетика, блин, исватлы. Кем? Олай да, мында дей, бұяқта дей, қызық қал дей. Мында әр адин ал дей. А бұяқта әр бин нар, әр адин бар. Икі түрлі генетик яптан. Икі түрлі қалып. Хотя икісі де немістер, германцы. А біз үшін бұл секрет түгіл. Біз көреміз шынап та, мұна мұнда. Мұна? Томан бізіне? Біз әне көрсетерге болды, біз әне екі түрлі карты ясады, ол астарактор ол. Мұна біздің китапның күші деп оғанда, біз әр нәрсені тұтып тұна қорамыз. Біз әне переклесіна текшіреміз, бірнеше әйбірді. Тапон. Аның үстіне соламыз. Мына топоним бүтін дүнияны шуғарлап тұра ма? Африкада 20-ден артық әйбет. Азырақ, конечно, мына мұнан ұны жоқ. Мавританиядан күні жақтарақ жоқ. Но біз бүтін дағына отырып, барып іздесек біз анда тоғыр едік. Но біздің мүмкіншілік жоқ. Америкада 20-ден артық. Тотар деген топоним. Японияда 14 тотар деген топоним. Анда бар купер, алар аны сөйтеп құрғандар, ол электростан болған. Қазір анда вантовый, подвесной, 1 километр ұзынлықта алар аларға есеуін қалдырған татар дейді. А татар самурай қылышын шеткеніңіз барды, рәді. Самурай қылышын білесі мен неше қарсы бар? Татара. Татара пештерді, ә? Япондарын соқлап қалғаннар. Ойырым бір шәһәріні соқлап қалғаннар самурай қылыштары осы тұрған. Ну, индустриализация бүтін әйбірі бітіріп барар. Но олар, япондар шу қатпалар. Аларның динләрі біздің бұрынғы динге, диннің көп үлішін соқтап қалған. Синтаизм деп аталады. Біздің кәңірешілік динінің 90% анда аларың синтаизм динінде. Самурай қылыштарын осылар татары пештерді, татары процесс білі, татары құрыш осағаш, татарский железо. Шуңардан ғына самурай қылыш осап бола. Башқа бір гүмет, современный мида да шығарып болмайды. Ол ағаш көмірі білен ішленді. Японларда тоғын көп ұшырақлар бар. Мәселен, оларда нұсы білесінде дзюдо, ұшу, һәм башқа. Ол спорт түрі де, бойовой спорт түрі де, ашылы уақытта да аның екінші әлі медицина, халық медицинасы. Ана шында бірнеше жерде біз енді борысында Италияда тоғалмадық бүтін кесеклерінде рус тіліне көшірілген. Но біз оннан артық татар приемдарын таптық. Татарский пацат, татарский пацешки, татар қазір іштенді ұтқан. Ну, біздің тілге кішеварий келгендері қызғанышылай пашты жоқ. А мен япон тілін білмеймін әлі. Хотя біз уже япон тілі бойынша ойырым китап шығарылық, біздің мүмкіншілік бар. Мүмкіншілік, ну, жиылған, ну, басқаға оқшағын әйіп. Япон тілінің түбінде татар сөзі атқанын біз өте білеміз. Хам біз таптық, японларының ғалимлері бүгінгі күнде өзлерінің біз татар болмадық мекен деген түрпілі-түрпілі фикірлері бар. Хам біз аларға әйтірге аударалар үшін үші өзі өзінің жиған әйелген көрсетіп, әйе, японлар, сіз тұр татар болансын. Алар жоқын, алар бізге тұрталалар. Мен бір япон кішісі біле, бір гіне япон кішісі біле сөйлесіп тұрдым, айбет, ол мына астан үшке қар дейді. Хотя біз бұй білен бір шама еді, но сіз тұтарлар бетті. Сіз өзіңізді ихтирам етмесіз дейді. Нешеп сізге шушы мишлер соқлап қолынмаған. Айтам, ну сіз не дейді, басып алмаған ма? Бізді шоумай бірілген тұтарларымыз, яғни ұрыслар. Бұлар шоумәлдірілген тотар. Келіп бізіне күнілікті күнілешуден, әмі қадашудан келіп жемергенлер. Ол келіп бір күн бағырыма түшкен
қаллағымна үзіп, келер біркен тұрып басарымын. Бұл менім шылай шығырып бір шығырдан. Шол шығырдан бір үзіп. Бір қатлам тапоним дейді. Екінші қатлам 300 шуша татар есемі біле отанған әйбірлер. Не 300 күпті көрәйді? Но қарап зәлі татарская лайн. Мына шуша жерлерді яшы, мына ариялы. Татардың бір ариялы айбет. Татарские лошади қойдан ешетсен де яшы. Татарские овчарки белгілі шуша жерден шыққан, хам бүтін овчаркаларға негіз болған. Мына топырға қалдыраласы. Татарские гончи. Бошта Костромский деп ертілген. Қазір ол шулай бүтін дүнияның гончиларының анасы хам атасы. Татар құрты бар. Шуша әйбірлер мына татар құрты бір орында яшай ала, татар шоғаны бір жерде өсе, татар қарастағы мында, татар қышытқаны мында, татар суқыр қышытқаны мында өсе, шушаларының қазір арияларын солса, мына шуша 1574 топонимлар қойда бар, бүтінісін қаплайды. За малым ескімшенім. Мына екі қатлан болды ма, татарларының бұл дүнияда орын тапқаны. Үшіншісі, бұл мүмкінде біздің бұл кітапта 30 еркірді мекен 40 елік шамасы. Үшінші бүлікте, ретей ғылаба. Анда татар фамилиялар, татар деген фамилиялар. Мына, ну, ұрсарлар, татаринцев, айбет, татаров, татаринов. Татаринов, татаренко, хохолларда айбет. Ин көбі, не көпрошен, татар фамилиясы біле, хохолларда, украинада. Алар шуплары, біз айтапсыз мұны? Фамилиялар. Біз бүгін күнде бізге 91 елде татар сөзі біле ясалған фамилиялар белгілі. 91 елде. Дүниеде 160 лат. Мына географтар бізге айтырлар, океанологтар неше ел бар. 160, но более-менее әһәмиетле ірі елдер әбі. 91-де шуның татар фамилиясын йөртәләр. Сіз білесіз, мен, например, Кипрда, түрк өлішінде. Адам президентінің білесіз фамилиясын ше? Татар. Африкада екі елде бүгін татар деген кіші, фамилиялы кіші идара айта. То есть 91 елде. Мына үшінші қатлам кетіріп саламыз. Татар деген фамилиялар қойларда бар. Татар фамилиялар.